Алматы облысында салынатын атом электр станциясының қоршаған ортаға келтіретін залалы әлі тексеріліп жатыр. Экология министрінің орынбасары Зүлфия Сүлейменова бұл жөнінде жауапты ведомствоға бірқатар ұсыныстар бердік дейді. Вице-министрдің сөзінше, атом энергиясын өндіруде табиғатты ластайтын қалдықтар аз болады. Дегенмен осы тұрғыда басқа да экологиялық мәселелер жобаның құрылысы басталмай тұрып шешіп алған жөн. Будет влиять, иметь... Экожүйеге станцияның зияны бар ма, жоқ па? Бұл сұрақты біз кешенді түрде зерттедік. Мәселен, өндіріс ошағына керек суды Балқаш көлінен алатынында ескеру керек. Осы секілді экологияға байланысты мәселелерді біз энергетика министрлігіне жолдадық.